Қазақстандағы киелі орындар мәртебесін заң аясында бекіту қажет. Бұл туралы Мирас Республикалық кеңесінің Астанада өткен көшпелі жиынында айтылды. Бүгінгі дейін ұйымдастырылған этномәдени экспедициялар нәтижесінде 600-ге киелі мекен анықталған. Оның 100-ден астам қоғамдық маңызға ие дейді мамандар. Олар табиғи сәулет, орта ғасырлық діни және мәдени сынды топтарға бөлінеді. Жуырда тізімге алынған аталмыш нысандар туралы кітап шығарылып, виртуалды карта жасалады. Соны оқулықтарға кіргізіп, соны мына сол туралы кинолар түсіріп, сериалдарға кіргізіп, сол туралы енді мысалы біраз енді туризмді солардың төңірегінде дамытып, бұл жердегі үлкен мәселе туризмді мәселесі бар ғой. Сол 185 объектіге бір туризмді қалай дамытамыз? Бұл үлкен мәселе.